Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге пайдалы канал. Бұл видеодан оқушыларға арналған қимылды ойындарды көре аласыздар. Бұл ойындар арқылы сабақ оқудан шаршаған, зейіндері шашыраңқы болып кеткен балалардың ойын тұрақтандырып, бір сергітіп алуға арналған ойындарды таба аласыздар. Олай болса, біздің бірінші ойынымызды бастаймыз. Арынды арқан ойыны. Ойнаушылар дөңгелене шеңбер құрып тұрады. Бір ойыншы арқаның бір жақ ұшынан ұстап, шеңбер ортасында отырады. Екінші ойыншы арқанның екінші ұшына таяқша байлап, шеңбер бойымен айналдырады. Ал балалар арқанды аяқтарының астынан секіре алмай ұстап қалса, сол бала ойыннан шығады да көпшіліктің ұйғаруы бойынша ортада өнер көрсетеді. Немесе былай да ойнауға болады. Арқаннан секіре алмай қалған бала ойыннан шығып қалады. Осылайша бір ойыншы қалғанға дейін арқанды айналдыра беруге болады. Соңғы қалған бір ойыншы жеңімпаз атанады. Біздің келесі ойынымыз бізде ойыны. Бұл жерде балалар қаз-қатар отырып немесе дөңгелек күйінде отырып, бір оқушы ортаға шығып өзінің әңгімесін бастайды. Яғни әңгіме барысында балалар жасай алатын жұмыс болса бізде деп айтады, ал егер оларға жасай алмайтын дүние болса үндемей отыруы қажет. Мысалға алатын болсақ, бір бала шығып мен аң аулауға бардым. Балалар бізде деп жауап береді. Келесі, ол жерде үйрек ұстап алдым. Басқа балалар бізде деп жауап береді. Үйректің жартысын күшігіме бердім. Балалар бізде деп жауап береді. Күшігім жейді. Балалар егер бізде деп жауап беріп қойса, бұл кезде қате болады. Себебі балалар күшік емес қой, бізде деп жауап беретін. Байқап тұрғандарыңыздай, бұл ойын тек қана қимылды ойын емес, сонымен қатар балалардың шығармашылығын, ойлауын, фантазиясын дамытуға арналған ойындардың бірі болып табылады. Біздің келесі ойынымыз дауыста атыңды айтам ойыны. Бұл жерде оқушылар сыныптың кең орнына шығып дөңгеленіп тұрады. Ортаға шыққан оқушы көзін байлап, қолына ұзын таяқша беріледі. Бала көзін байлаған кезде басқа сыныптастары орындарын ауыстырып тастауы қажет. Ойын басталған кезде таяқшаны кез келген оқушыға, ортада тұрған оқушы меңзейді. Сосын ол оқушыға дауыста атыңды айтамын деп айтады. Ал оқушы болса, өзінің сыныптасы оны танып қоймасы үшін дауысын әртүрлі қылып өзгертеді. Мысалға, жуан дауыспен немесе жіңішке, клоун секілді әртүрлі дауыстар салып, өзінің сыныптасы анықтап қоймау үшін әртүрлі дыбыстар шығарады. Егер бала 3 рет дәл осылай анықтай алмаса, ойыннан шығып қалады. Біздің соңғы ойынымыз тымпи-тымпи ойыны. Бұл барлығымызға белгілі танымал ойын деп ойлаймын. Бұл ойында балалардың көңілін көтеруге арналған. Оқушылар дөңгеленіп тұрады. Содан кейін бір оқушы ортаға шығып, тым-тырыс, тымпи-тымпи дейді. Осы сәттен бастап барлық оқушы үндемей қатып қалуы тиіс. Ортаға шыққан адам әртүрлі қимылдар, әзілдер, қызықты әңгімелер айтып, оқушыларды барынша күлдіруге тырысады. Оларға сұрақ қояды. Бірақ та олар ешқандай сұраққа жауап бермеуі қажет және күліп қоймауы тиіс. Егер де күліп қойған жағдайда, ол айыпкер саналып, өзінің айыбын жуу қажет. Ол үшін әртүрлі өлең айтып, өнер көрсету қажет. Осымен біздің ойындарымыз аяқталды. Келесі жолы қандай әдіс-тәсілдер немесе ойындар көргіңіз келеді? Соны комментарийға жазып кетулеріңізді сұраймын. Міндетті түрде шығарамын.